Ел астанасында бүгін жан түршігерлік апат болды. Қала маңындағы ауылдардан жолаушы тасымалдайтын автобус жүйткіп келіп алдындағы автобусқа соғылып, екі адам қаза тапты. Ондаған адам жарақаттанып, төртеуі ауыр халде жатыр. Апаттан кейін тарап кеткен мына бейне жазбада қайғылы оқиға анық көрінеді. Бағдаршамда тоқтап тұрған көліктер тізбегіне қатты жылдамдықпен келіп соғылған 303 бағытындағы автобустың 53 жастағы жүргізушісі мен 26 жастағы жолаушы келіншек сол жерде көз жұмды. Ал ауруханаға жатқызылған 26 зардап шегушінің 15-нің жағдайы ауыр. Қазір оларға ота жасалып жатыр екен. Айта кетерлігі соқтығысқан екі автобустың алдында келе жатқан жедел жәрдем көлігіндегі бір фельдшер де жабық ми жарақатын алыпты. Әзірге апатқа не себеп болғаны белгісіз. Автобус паркінің басшылары марқұм жүргізуші таңертең жұмысқа шығарда сап-сау болған деп отыр. Дегенмен аяқ астынан денсаулығы сыр беруі мүмкін екенін де жоққа шығармады. Қайтыс болған екі адамның да артында балалары бар.